Бүгінде Қазақстанда 4 миллионға жуық көлік тіркелген. Бұл мәліметті Ұлттық экономика министрлігінің статистика жөніндегі комитеті келтіреді. 4 миллионға жуық автомобильдің көбі жеңіл көлік, ал оларды жөндеумен автомеханиктер айналысады. Бұл әр қашанда сұранысқа ие мамандық. Өйткені мұндай шеберлер тек ірі қалаларда ғана емес, аудан орталықтары мен шалғайдағы аймақтарда да сұранысқа ие. Сол себепті автосервис саласында жұмыс әр қашанда табылады. Бұл қолыңнан келеді жобасы. Біз сіздер үшін отандық еңбек нарығындағы бос жұмыс орындарын іздеп табамыз. Бирлес қорабындағы май ағып кетсе, ол көлік иесі үшін үлкен қиындықтар тудыруы мүмкін. Руслан Жүнісовтің айтуынша, бұл темір тұлпар бөлшектерінің тозып, ақырында бұзылуына әкеп соқтыруы ықтимал. Жас жігіт Нұр-Султандағы көлікке техникалық қызмет көрсету станциясында автомеханик болып жұмыс істейді. Русланның айтуынша, ол күніне 4-5 көлік жөндейді екен. Біреуінің бұрандасын бұрауғана жеткілікті болса, басқаларының тежегіш қалыбын не майын ауыстыруға жет. Енді әртүрлі жағдаймен келеді. Мысалға, қазір мына Lexus-ты істеп жатырмын, коробкасын шешіп жатырмын. Коробкасынан май ағып жатыр. Бұны уақытылы майын тоқтатпаса, бұл коробкасы ұстап қалуы мүмкін. Ол өте қымбатқа әрі көп уақытта алады. Русланның автомеханик болып жұмыс істеп жатқанына 5 жылдан асып кетті. Ол көлік жөндеуді туған жері Қызылордада үйренген. Бұл іске машықтанып, тәжірибе жинағаннан кейін жас жігіт Елордаға келіп, көлік жөндеуін жалғастырған. Әрине, Нұр-Султанда бәсекелестік жоғары, бірақ сәйкесінше мұнда автомеханиктің табысы да төмен емес. Ірі қалаларда көлік жөндеумен айналысатын шеберлердің жалақысы орта есеппен 300 мың теңгеден басталады. Мен бұл салаға келгенім көп уақыт болды. Машина жөндеп жүргеніме, оқып жүрген кезде Қызылорда қаласында Жаңа Базар районында істеп бастағанмын алғашқыда. Содан ары қарай жаймен алып кеттім. Басында ең біріншінде мотор саласында жүрдім. Одан кейін бір жыл уақыт өткеннен кейін ходовка тормозной система қарай ауыстым. Енді қазір содан бері ходовка тормозной система істеймін. 5-6 жылдан асты. Осы жерден жұмыста айына 300 мыңнан жоғары табам, әргезі әртүрлі қыс ауасында кішкене қиын болады. Бірақ жұмыста физически қиындықтар болады, күш салатын жері бар, басқа бар, Құдайға шүкір. Ішіп жеуіме жетеді, Аллаға шүкір, бәрі жақсы. Автомеханик жеңіл көлік, жүк көлігі және мототехниканың диагностикасын жүргізіп, оларды жөндеумен айналысады. Маман түрлі өндірушілердің және түрлі үлгідегі темір тұлпарлармен жұмыс істейді. Оның ерекшеліктерін жіті біледі. Ақау себебін анықтау үшін механик түрлі аспаптар мен диагностикалық жабдықтарды қолданады. Бұл істе әр шебер өз бағыты бойынша жұмыс істейді. Мәселен, біреуі тек шанақ жұмыстарын жүргізеді, біреуі көлікті бояйды. Енді басқалары электр жабдықтарын жөндеумен ғана айналысады. Сонымен қоса тежеуіштің жарамдылығына жауап беретін механиктер де болады. Руслан темір тұлпардың дәл осы бөлігін жөндеумен айналысады. Тормозной системада әртүрлі жағдаймен келеді. Алды самоторможение болып қалады, болмаса тормозы болмай келеді. Самоторможение болса, одан көп причина болады әртүрлі жағдайда. Ол уже қарап тексеріп, соған байланысты анықталады. Әртүрлі жағдайда келеді, кейбір кезде тез арада бітеді, кейбір кезде уже көп уақыт алады. Автомеханиктердің айтуынша, жүргізушілердің көбі негізінен жанармай құю және көлік жуу жағына ғана көңіл бөледі. Сөйтіп жүріп, темір тұлпардағы ақауларды байқамай қалатын көрінеді. Бұл ретте мамандар көлікке де күтім керек дейді. Айтуларынша, ол ұзақ қызмет етсін десеңіз, дұрыс күтім жасап, пайдаланғанда ұқыпты болу қажет. Мәселен, диагностикасын уақытылы жүргізіп отырған жөн. Сондай-ақ, әрбір 10 мың шақырым сайын майы мен техникалық сұйықтықтарды ауыстыруды ұмытпау керек. Бір сөзбен айтқанда, темір тұлпардың бұзылғанын күтпей, оны уақытылы тексертіп, алдын алған абзал. Көлік жөндейтін сервистік орталық басшысы Бауыржан Жаппаров жүргізушілерге осындай кеңес береді. Бауыржан темір тұлпарларды жөндеуге бала кезінен қызығатын. Кішкентайында әкесінің көлік жайында көп уақыт өткізетін. Сөйтіп бүгінде ер адамның бұл іспен айналысып жатқанына 14 жылдың жүзі болды.
Енді барлығына ол аян нәрсе ғой. Уақытылы майын ауыстыру керек. Уақытына дейін майын ауыстырса өте жақсы болады. Мысалға сізге айтады, әр 10.000 километр сайын майын ауыстырып жүріңіз деп айтады. 10.000-ға жеткізбеу керек. 8.000-ді ауыстырып тастау керек. 8.000-ді ауыстырып тастау керек. Май, су, антифризіне, моторный масласына үнемі қарап жүру керек. Резко разгонять, постоянно газ бере бермеу керек. Бір қалыпты айдау керек. Ал резко разгонять, газ бере беретін машиналар, олар өз арнайы сондайға бір спортивный болып арналған машиналар болады. Ал жай жүріске арналған машина, спортивный машиналар сияқты газды баса беретін болса, ол кезде ол мотор деген кетеді ол. Алғашқы автомобильдің 19-шы ғасырда жасап шығарылғаны бәріне мәлім. Автомеханик мамандығы сол кезде пайда болған. Жетілдірілмеген механизмдер жиі бұзылатын, сөйтіп ақауларды жоятын мамандар қажеттігі туындаған. 20-шы ғасырдың 30-шы жылдарында бұл кәсіп кеңінен дами бастаған. Өйткен америкалық өнертапқыш Генри Форд көлік зауытын ашқаннан кейін автомеханиктерге деген сұраныс тек арта түскен. Бүгінде мұндай зауыттардың саны өте көп. Тиісінше онда жасап шығарылатын көліктерді жөндейтін білікті кадрлар да жеткілікті болу керек. Номер жазылыпты, подъемдіктің алдында. Сөйлі қалаларлас, су адреске барыңыз. Қазіргі уақытта автомеханиктер колледжіне техникумда автомобиль көлігіне қызмет көрсету және жөндеу мамандығы бойынша оқиды. Жоғары білімі бар механиктерде кездеседі. Сонымен қоса автомеханик курстарында да көп нәрсе үйренуге болады. Қалай болғанда да бұл істе ең бастысы шыдамдылық пен тәжірибе керек. Осы салада жүргеніме менің 14 жылдай уақытым болды. Мен бұны кішкентай кезімнен мектеп оқушысы кезінде бастағанмын. Ол кездерде әкеме көмектесетін машинасын жөндеп, содан басталып кетті ары қарай. Өзіме ұнады осы жұмыс, осы салада қалдым мен. Жақында оқып, механик слесарь деген диплом алдым. Енді әкеме үйреткеннен кейін ары қарай самоучка деген болады. Сол самоучка болым, өзімнің ынтаммен, ізденуіммен солай үйреніп кеттім. Басқа да ағаларым, туысқан ағаларым, басқа да ауылдасы ағаларым да көмектесіп, ары қарай жұмысымды жүргізіп алып кеттім. Бұл сала қызметкерлерінің айтуынша, қолда оқуды бітіру туралы құжаттың болуы жеткіліксіз. Автомеханик мамандығы үнемі дамуды және жаңашылдықты қажет етеді. Өйткені көлік индустриясы бір орында тұрмайды, жаңарып отырады. Электроника мен автоматика күн сайын қарқынды дамып келеді. Бұл сервистік орталықтарға да ықпалын тигізеді. Себебі диагностика жасап, ақауларды жою үшін күрделі құралдар мен жүйелер қажет. Тиісінше автомеханиктерге қойылатын талаптар да күшейеді. Мамандар техникалық жағынан сауатты әрі тәжірибелі ғана емес. Сондай ақ қымбат заманауи жабдықпен де жұмыс істей білу керек. 8-2009-дары енді кіріп отыр да бұл. Ана ойғашы. Ана дайындықтар жақылмаған әлі. Мысалға, мына жерде автоэлектрика, компьютерная диагностика. Мына жерде менің артымда тұрған, бұны қазір мен өзім жасап отырмын, өйткені бізде мотор жөндейтін маман тапшы болып жатыр. Қазір мен өзім осы саладам. Мен осы жерде СО-да барлық салада да жұмыс істей аламын. Электрикте бола аламын, ходовкада істей аламын, кузовта істей аламын, мотор жөндей аламын, развал, схождение, барлық саладан. Осы жерде қанша профессия бар, соның барлығына істеп шыққанмын. Мен енді дәл қазір осы жерде өзім мотор істеп жатырмын. Ар жағында екі подъемник ходовой жағынан жөндейді. Оның ар жағындағылар, ар жақта тағы екі бокс бар. Ол жерде геометрия колес, развал, схождение. Бауыржан көлікке техникалық қызмет көрсету орталығын 3 жыл бұрын ашқан. Алғашында ол шағын ғимаратта досымен бірге көлік жөндеген. Біртіндеп клиенттер саны артып, Бауыржан кәсібін кеңейту шешімін қабылдаған. Астанаға келген кезде біз біреудің қолына барып жұмыс істедік. Біз екі жігіт болып келгенбіз інімізбен. Сөйтіп содан басталды ары қарай жұмысымыз. Ол жерде жұмыс аздау болып қалады, басқа жерге ауысып көреміз. Одан да басқа жерге арендаға алып, бір подъемник арендаға алып жұмыс істеп көреміз. Ол жерлерде жақсы болмады. Осы районға келдік. Мына жерде бұдан басқа бір тағы да бір СТО бар үлкен. Сол жерден бастадық, арендаға алдық. Команда жинадым.
өзім танитын бұрынғы жұмыс деген, араласып жүрген таныс жігіттердің барлығын тартып, шақырып, жұмыс бар осындай, осындай бастап жатырмыз деп. Содан басталды, осы жерге келгенімізге бір 3 жылдай жуық болды. Дәл осы біз тоға келгенімізге. Көлікке техникалық қызмет көрсету станциясын ашу кезінде ең қиыны шеберлер табу болған. Бауыржанның айтуынша, нарықта механиктер аз. Ер адам жетістікке жету үшін кәсіби біліктілік пен шеберліктен бөлек, еңбек қорлық пен тәртіп те қажет дейді. Бірінші, послушность қой, тыңдау керек адамды. Мен басшымын ба, осы жерде? Мен айтқан кезде басшыға бағыну керек біріншіден. Мына жерді тазалап қою керек деп па? Бірінші чистота порядок. Енді кейде болады, жұмыс басталып кеткеннен кейін, мысалға мына жерде жиналып тұрғанда, өйткені мына екі машинада процесс жүріп жатыр, жұмыс процесс жүріп жатыр. Бұның астын жинағанмен пайда жоқ, өйткені қайтадан майлары ағады бұның. Майда да ағады, топырағы да түседі астына. Бұндай кезде болған чистота порядок керек емес. Осы машина қалай шығады, мен жігіттерге айтам, мына жерді тазалап қойыңдар, инструмент, аспаптардың бәрін жинап қойыңдар, и одан кейін мына жерді тазалап жуып шығасыңдар деймін. Тазалап жуып қояды. А если ол жігіттер тыңдамай ма, бір айтам, екі айтам болмаса, мен басқа бір шара қолданам. Сен мынандай болу керексің деген сияқты. Бауыржан ашқан көлікке қызмет көрсету станциясында бүгінде 10 адам жұмыс істейді. Олардың қатарында механиктер, моторшылар, диагностика, дөңгелек ауыстыру және электр жабдығы жөніндегі мамандар бар. Бізде бір жігіттер болды, алдында істеп кеткен. Ол кісілер де сондай іншектер ғой. Ол кісілер де ондай нәрседе болған жоқ, ешқандай фундамент или болмаса білім, хотя бы бір көзбен көрген мынандай мотор шешіп жатқан, осындай істеп жатқан. Ондай мүлдем интерес болмаған. Ал соны үйреткім келді, жұмыс істеп кетсін, осы жақсы бір маман болып шығар деген сияқты. Оның қолынан ешқандай да келмеді ондай нәрсе. Адамның өзі ынтасы, интересі деген болса ғана болады. Иә, кез келген істегідей бұл кәсіпте де адамдардың жұмыс істеуге деген ынтасы мен құлшынысы болмаса, жетістікке жету мүмкін емес. Кәсіпкерлер автошеберханалардың дамуына тұсау боп отырған тағы бір мәселе барын айтады. Олар орынды жалға алуға көп ақша кетеді дейді. Коронавирус пандемиясы басталғалы жағдай одан да бетер ушығып кетті. Төлемдерді кешіктірмей, қызметкерлерді жалақысыз қалдырмау үшін кәсіпкерлер өздерінің жиған терген ақшасын жұмсаған. Біреудің машинасын аласың, уәделесіп, сөйтесің де бітірем деп ойлайсың, бітіре алмайсың, сағат 5-те жабу керек болады эстоны. 5-те жауып тастайсың, машина қалады. Ана кісі, ой, сендер не қылдыңдар, бітіре алмадыңдар деген сияқты ренжулер болды. Бізде табыс көзі төмендеп кетті. Бірденен табыс жоқ, анау бастапқы кезде карантинде. Ол кезде істеген жоқ қой, столлар бүкіл нәрселер жабық болу керек болды. Біз сол кезде қиналдық. Арендамыз каждый месяц келген кезде почти 1 миллион теңге төлейміз осы жерге. Қыста жеңілдіктер болады. Қыста өйткені клиент аз болады, клиентура. Сол кезде көмек береді басшымыз. Енді сізге мынандай көмек ұсынсақ бола ма? Иә, ұсыныңыздар, онда қалай мысалға осындай процент аз да болса, үлкен мөлшерде көмек салатын болса, бір 10 миллион, 15 миллионға дейін кемінде. А бізге ол 1 миллион, 2 миллион ұсынады, ол жетпейді, ол бір оборудованиенің өзі мысалға, мына оборудованиенің өзі мысалға 1 миллионнан астам шығар. Жинағанбыз да біз. 300 мың анауысы, 200 мың анауысы деген сияқты. А бізге ол жетпейді, мысалға тағы да бір-екі бокс қосып, ары қарай жүргізгіміз келеді. Керек бізге тағы да сала. Мотористердің несі керек, орны керек. Детейлинг дегендер болады. Детейлинг деген анау машина сыртына пластмастар, бронепленка дегендер болады. Сондайлар жабыстыратын. Бізге сұраныс көп. Осындай лавовойға или терезелеріне, әйнектеріне тонировка істейтіндеріңіз бар ма дейді. Жоқ бізде. Бізде жоқ. Мысалға сварочный аппаратқа өзіне отдельный бокс керек. Біз бұны мына жерде сақтап жатырмыз. Бізге мүлдем технический неге сай келмейді. Бізде бокс жоқ. Аз. Бізге қоссақ тағы да. Если сондай көмек болатын болса, болады, әрине біз аламыз. Процент аз болса, и үлкен мөлшерде көмек бере алатын болса. Көлікке техникалық қызмет көрсету секторының дамуына арнайы бекеттердің көптеп пайда болуы септігін тигізген. Бүгінде автокөлік құралдарына техникалық қызмет көрсету және жөндеу бағыты бойынша Қазақстанда 2000-ға жуық кәсіпорын жұмыс істеп тұр. Олардың көбі, дәлірек айтсақ, 1821-і шағын, 27-сі орта және біреуі ірі кәсіпорын.
Бізде майланбаған ішінде өзі мусор басып кеткен. Шағын кәсіпке, соның ішінде автошеберханаларға қолдау көрсету үшін мемлекет тарапынан түрлі шаралар қарастырылған. Мәселен, кәсіп орнын кеңейту мақсатында кез келген бизнесмен 6%-пен жеңілдетілген несие ала алады. Қаржылық институттар қазір мемлекет тарапынан болып жатыр, және де ауыл шаруашылығын қаржылар қолдау қоры деген бар, даму бар. Солар арқылы қаржылар береді. Осы бастау курсын аяқтап, бастау курсын аяқтағаннан кейін олардың қолдарына сертификат береді. Сол сертификат қаржы институттарының негізгі талаптарының бірі осындай бір сертификаттың болуы. Қазір ауыл шаруашылығын қаржылар қолдау қоры бұл қаржылық көмек көрсеткенде төменгі пайызбен, жеңілдетілген пайызбен несие береді. Несиенің пайыздық ставкасы 6%. Және де ол бизнестің түрлеріне байланысты сумма, максималды суммасы бөлінеді. Ауыл шаруашылығымен айналысам десе, мал сатып алатын болса да, құс, жылқы, сиыр, онда сумманың максималды мөлшері бұл 4 миллион. Бұл ауылды жерлерде айналысатын адамдарға арналған. Сонымен қатар, егер де қалада алатын болса, қалада ауыл шаруашылығы қаржылық қолдау қоры қаладағы проектілерді өткен жылы қаржыландырды, биыл да қаржыландырады. Онда суммалар нелерге байланысты болса, Астана, Алматы қалаларында және де басқа облыс орталықтарында, қала орталықтарында несиелерді береді. Онда максималды суммасы 20 миллионға дейін бизнеспен. Тек ол малмен қанағы айналысатын проектілер емес, басқа да ауыл шаруашылығынан тыс проектілерді де қаржыландырады. Мысалы, ауылда тұрып, СТО ашқысы келетін болса, парикмахерский ашқысы келетін болса, соларға да қаржы береді. Бұл істің қыр-сырын меңгергісі келетіндер үшін Атамекен ұлттық кәсіпкерлер палатасының өкілдері нәтижелі жұмыспен қамту және жаппай кәсіпкерлік бағдарламасын әзірлеген. Жоба екі қолға бір күрек таппай жүрген қазақстандықтарға арналған. Курстық дайындық кезінде бағдарлама қатысушылары айына 17 мың теңге көлемінде шәкіртақы алып отырады. Ал оқу орталықтарына мемлекет әр қатысушы үшін 27 мыңнан астам ақша төлейді. Бұл қаражат оқытушының жалақысы мен шығыс материалдарына жаратылады. Оқу аяқталғанда бағдарламаның әрбір қатысушысына сертификат беріледі. Сондай-ақ оларға жұмысқа орналасу жағынан да көмек көрсету көзделген. Бұның ерекшеліктері қандай? Және ол не береді бастау бағдарламасы? Бастау бағдарламасы бұл бас ісін, кәсібін жаңа бастайтын адамдарға және жұмысы жүрген адамдарға, өзін өзі қамтамасыз ететін адамдарға арналып жасалған бағдарлама. Бұл бастау бағдарламасында бұл қаржылық көмек емес, көбіне бұл біліктілік, білім, ақпарат алу. Біздің осы бастау бағдарламасы бұл кәсіпкерлікке үйрету, кәсіпкерлік негіздерін беру. Қазіргі қарап отыратын болсақ, кәсіпкерлер көптеген әртүрлі проблемалармен ұшырасуы мүмкін өзінің кәсібін жүргізу жатқан кезде. Олар тіпті салықты қалай төлеу керек екен, және де әртүрлі бизнестің түрлері бойынша ол нарықты қалай зерттеу керек екен, тіпті құқықтық жағынан сертификат, тағы да басқаларды қалай алу керек. Солар бойынша барлық осы біздің курсымыздың ішінде қамтылған, яғни біздің курсымыз 12 тақырыпқа бөлінген. Әр тақырып өзі бір саланы алып қамтиды, саланы ашып береді. Солар маркетинг, бизнес ниша, кәсіпкерлік құқық, салық, қаржылық жоспарлау, осындай сияқты әрқайсысына бөлек-бөлек осындай бір тақырыпты ашып, бір білім, біліктілік береді. Осымен байланысты осында бизнес тренерлер бар. Бизнес тренерлер шақыртылды. Бұл жоғары мамандар өз саласы бойынша. Олар осы онлайн форматтағы білімді алуымен қатар, олар өздерінің тәжірибелерімен бөлісіп, олар да әрі қарай, осы айтқанда, сопровождение жасайды. Мемлекет өз ісін ашқысы келетін тұрғындарға да қолдау білдіреді. Мұндай ниет танытып жатқандарға өтеусіз көмек көрсетіледі. Ол үшін болашақ кәсіпкер бизнес жоспар құрып, оны ұлттық кәсіпкерлер палатасының сарапшыларына ұсынуы тиіс. Грант бөлу кезінде жаңадан кәсіп бастаған азаматтарға, әйелдерге, мүмкіндігі шектеулі жандар мен жасы 50-ден асқан тұрғындарға басымдық беріледі. Несиеден басқа қайтарымсыз қаржыландыру бар. Бұл қайтарымсыз қаржыландыру бұл халықты жұмыспен қамту орталығы береді. Бұл қайтарымсыз дегеніміз бұл грант, яғни ақша бергеннен кейін оны қайтарып сұрамайды. Яғни бұл бизнесті
бастауға көмек ретінде береді. Яғни әртүрлі стартап проектілерге. Бұл стартап проект дегеніміз, жаңа ғана бастап жатқан адамдар, яғни тіркелу мерзімі кәсіпкер ретінде бір жылдан аспайтын кәсіпкерлер. Оларға беретіні суммасы 200 айлық есептік көрсеткіш, ол шамамен 530 мың теңге. Бұл бизнесін кішігірім өзі бастап келе жатқан адамдарға бизнес жаңа бастаймын. Қосымша бір қаржылық көмек керек. Мен бір оборудование сатып алайын деп ем. Осы арендаға ақшам жетпей тұр. Тағы да басқа деп сұрайтын болса, оған береді. Ол үшін халықты жұмыспен қамту орталығына өзінің бизнес жоспарын жазып көрсетеді. Де, мен бизнес жоспарым осындай, осындай қамтиды деп. Сол кезде оны қарастырады. Енді бұл мемлекеттік бюджеттен беріліп жатқан ақша. Бұл халықты жұмыспен қамту орталығы береді. Сонымен қатар жылда тағы да басқа гранттың түрі бар. Бұл инновациялық гранттар, оның суммасы 10 миллион теңгеге дейін. Оны Акимат арқылы беріледі. Кәсіпкерлік управление предпринимательством дейді. Осы через управление предпринимательства осы қаржыларды алады. 5 миллионға дейін бұнда инновациялық бір критерия негізгі бұл инновациялық көрсеткіші. Яғни демек осы елді мекенде, аймақта, ауданда онда жобалардың болмауы және осы жобаның іске асқан жағдайда бұл адамдарды жұмыспен қамтиды, тағы да бір былайша айтқанда экономикаға бір әсерін тигізеді деген жобалар. Оның өзінің бір критерийлері бар, максималды 40 балл, осы 40 балл жинап, өткенде биыл жақсы жасаған, критерийлермен бөліп бәрін көрсеткен. Енді биылғы жылы гранттардың да шамасы бар, тағы да кейде, енді жағдайға байланысты кейде көбейтіп жатады, кейбір райондарда гранттың мөлшерін. Енді осы жылы бізде шамамен 30 мың адам оқудан өтеді деп жоспарлап отырмыз. Қазіргі бірінші бізде лек-легімен оқытап, онлайн форматта болғанымен қазіргі бір екі лек аяқталды. Енді үшінші лек жуық арада аяқтайды. Одан кейін төртінші лек басталады. Төртінші лекті аяқтағаннан кейін осы жылы шамамен бір аяқталады. Төрт поток, бесінші поток, егер тағы да кейбір райондарда қарастырылуы мүмкін. Осындай оқытылу жалпы адамдардың саны 30 мың адамға жеткізбекші. Кез келген кәсіптегідей автомеханик мамандығының өз ерекшеліктері болады. Мәселен, ол ерекшеліктер көлік құралының ауқымды тізімдемесімен байланысты. Сонымен қоса адами фактор жайлы да ұмытуға болмайды. Шебер тек техникамен ғана емес, оның иесімен де жұмыс істеуге мәжбүр. Сала өкілдері бұл істе ең бастысы еңбекқорлық пен құлшыныс екенін айтудан жалықпайды. Барлық нәрсе адамның өзінің ынтасына байланысты, желание дейді. Вот, если сол нәрсе мысалға өзіне керек болып тұрма, бір нәрсе үйренгісі келеді, или бір оборудование сатып алғысы келеді, өзіне ниет болады, ниет деген сол ниет, желание сол барлығы бір. Вот сол ниет болатын болса, ары қарай әрекет жасаса адам өзінің сол дегеніне жете алады үнемі. Ал если ниеті болмай, ой там пәленше сияқты бола алмаймыз ғой деген сияқты, ол дұрыс емес пікір болады адамның өзіне. Адамның өзінің ынтасы болу керек. Таңертең тұрды ма, сразу соны ойлап тұру керек та. Міне, мен осындай жетістікке жету керекпін, мен осындай нәрсеге жету керекпін деген сияқты азында ертерек келіп, жұмысын істеп, и жұмыстан түскен сол пайданы, ақшасын жинап, сол оборудование ма, или болмаса өзінің деген нәрсесі машина алғысы келе ма, или болмаса осындай бір үлкен-үлкен жетістігі бар жұмыстарды алып істегісі келетін болса, сондай ынталанса, жетеді адам. Бізде, мен де өзімде солай жеттім. Мен істеймін, мен бір өзім болдым. Астанада бір өзім алдым. Сол кезде, мен осындай қылу керекпін. Мен жай ғана ауылға қарай қайтып кетпеу керекпін. Мен осындай нәрсеге жетістіктерге жету керекпін дедім. Құдайға шүкір, Құдай тілегімді берді, осындай жетістіктерге жеттім. Автомеханик көп табыс табуға мүмкіндік беретін беделді мамандық. Бүгінде ол сұранысқа ие мамандықтардың біріне жатады. Болашақта да бұл сұраныс тек арта түспесе азаятын түрі жоқ. Бұл бағытта білім алып, біліктілікті арттыру үшін мол мүмкіндік ұсынылады. Жалпы автомеханик мамандығы бойынша жақсы жұмыс табу қиынға соқпайды. Техникамен жұмыс істегенді ұнатсаңыз және күрделі механизмдерді жақсы түсінсеңіз, мол табысқа кенелуіңіз әбден мүмкін. Бүгінде headhunter.kz порталында автомеханиктің 30-ға жуық ашық вакансиясы бар. Yeah.
Жыл сайын шығарылатын көлік түрі де саны да өте көп. Тиісінше, бұл оларға қызмет көрсету және жөндеу қажеттілігі де артады деген сөз. Сондықтан жұмысы дұрыс ұйымдастырылған көлікке қызмет көрсету стансасы есіне мол табыс әкелуі мүмкін. Бизнес ретінде автосервистің мүмкіндіктері орасан зор. Көлік өнеркәсібінің қарқынды дамуымен қатар темір тұлпарларға техникалық қызмет көрсету және жөндеу жөніндегі тәжірибелі мамандарға деген сұраныс тартады. Сондықтан бұл сенің де қолыңнан келеді.